14 жасқа дейінгі балаларға ата-аналармен бірге көруге ұсынылған. Қазақстандағы ішкі туризмнің бір бағыты оңтүстік Қазақстан өңірі. Біздегі туризмнің еліміздің басқа аймақтарынан ерекшелігі бар. Өйткені күнгей жұртының жайлы климаты мен құтмекендеріне ат басын бұрғысы келетіндерге. Ассаламу алейкум көрермен. Эфирде 3-ші мегаполис. Бүгін біз туризмге таптырмас мекен Бәйдібек ауданын аралап қайтпақпыз. Негізгі бағыт Боралдай жотасы. Тау туризмі. Таулы өңірге саяхаттауды қалайтындар үшін таптырмас демалыс. Оны дамытуда Төле би оңтүстік өңірдегі ең тұрақты аудан. Бұл ретте Бәйдібектің таутасы да туризмге сұранып тұр. Өйткені Боралдайдың белгілі бір саяхат маусымы жоқ. Жыл 12 ай барып демалуға болады. Барлық өркениет қызықтарынан бір сәтке демалуды қаласаңыз, онда Боралдайға тартып кетуге кеңес береміз. Тек 170 шақырым қашықтықты еңсерер шамаңыз болсын. Қысты күні сапарлап келсеңіз тау баурайы, тұмса табиғаты бар сұлулығын өн бойына сақтап қалғандай әсер қалдырады. Талай шақырыммен бірнеше ауылды артқа тастап, Боралдайға да жеттік. Саф ауасы тынысты кернеген мекен Қаратау тауының сілемі саналады. Боралдайдың жер асты қазынаға бай болса, үсті де соншалықты ғажайыпқа толы. Байтақ таламыздың тамаша табиғаты мен тағылымды тарихы еріктіріп әкететіні белгілі. Қысқасы, бұл жерді көзбен көрудің әсері бөлек. Боралдай – Сырдария Түркістан табиғи саябағының ең әсем орындарының бірі. Бәйдібектің көрікті мекені туристік бағыттар бөлігінде әлі таныла қоймаған. Соған қарамай мұнда соңғы кездері демалушылар саны артып отыр. Келушілердің саны 2015 жылдан бері көтерілді. Қазіргі таңдармен статистикалық жаңағы есептілікке байланысты біз әр келген демалушыларды, өзіміздің өңірлік парк аумағына келген демалушыларды келушілер тіркеу журналына тіркеп, оларды біз әр жыл сайын жаңағы соңғы итогын шығарып отырамыз. Соған байланысты салыстырмалы түрде 15 жылдан бері көп келу байқалуда. Алдыңғы жылдар мысалы мәселен аз келетін болса, 16 мен 17 жылы бұл өсім кәдімгідей байқалуда. Туристер өзі сұранып, жаңағы бас мекеме арқылы немесе осы жаққа тікелей келу арқылы келіп жатыр. Алайда елімізде әлі де ішкі және сыртқы туризм саласы дұрыс жолға қойылмай келеді. Демалыс орындары, жол мәселесі, қонақ үй бағаларының қымбаттығы кедергі келтіріп отыр. Боралдай филиалы бізде Шымкенттен шалғай жерде жатқандықтан олақы бұл жаққа ең басты проблема жол. Қазіргі таңда жол проблемасы болып тұр. Себебі біздің филиал таулы аймақта орналасқан. Таулы аймаққа бару үшін жеңіл көліктермен жету жолы қиынырақ. Соның салдарынан үлкен машиналармен ғана Мек өзенді кешу арқылы біздің территорияға жетеді. Соған байланысты қазіргі таңда осы жол проблемасы ең басты үлкен біздің мәселе болып отыр. Жүйелі проблемалардың көптігінен облысымызда ішкі туризмнің даму қарқыны да әлсіз болатын. Ал шетелден турист тарту үшін инфрақұрылымды жақсарту керек. Бірақ ол жергілікті емес, республикалық деңгейде шешіледі. Пайдалану үшін жаңағы әлі нақылған нелеріміз, үлгермей жатқан жерлеріміз көп. Болашақта соның бәрін игереміз, халық мүддесіне жаратамыз деген алдымызда мақсаттар тұр. Кішкене халық тартатын болсақ, ол жердің бәрін істеп іске қосамыз. Мысалы, мына өзіміздің осы Омск қаласының облысындағы Ақсужа бағын алатын болсақ, 90 жылдық тарихы бар. Заповедник. Ол жерде уже барлығы қалыптасқан. Туристер келеді, демалады, қай жерге бару керек екенін біледі. Дәл солай Сайрам-Өгем ұлттық паркінде де 10 жылдық тәжірибесі бар, 10 жылдық стажы бар мекеме ұлттық парк. Ол жерде де солай қалыптасқан. Мен ойлаймын, егер туризмнің өзін бағытында дұрыс қолданып дамытса, ол біреуден қарап емес, өзімізде жасауға болады. Сырдария Түркістан табиғи паркі 2012 жылы құрылған.
жер көлемі 119978 гектар. Боралдай филиалы 36000 гектардан астам аумақты алып жатыр. Боралдай филиалында 41 адам жұмыс істейді. Біздің қазір немет осы табиғи паркты көркейту, қорғау мақсатында 15 инспекторымыз бар, 4 орман шеберіміз бар. Қорғап қарқ нелер табиғатты туризм саласы бойынша келген меймандарды қарсы алып, шығарып салу мақсатымыз. Табиғатымызды қорғау, аңымыз, құсымыз, судағы балығымызға дейін жаңағы жан-жануарларды, өсімдіктерді қорғау мақсатында осы парк құрылған. Және де демалыс орындары осы. Мынау қазір тұрған жеріміз біздің теректі аумағы. Боралдай жануарлар дүниесіне, әсіресе тұяқты аңдарға өте бай. Тау баурайы Қаратау арқарының мекеніне айналған. Әдемі ірі жабайы жануарды кейбір жұрт тау қойы деп атайды. Қыста салқын түссе таудың етегіне, көктем мен жазда таудың субальпілік белдеуіне қарай қоныс аударады. Бұл мезгілде тікұшақпен қарасаңыз, олардың еліміздің тауларында топтасып, үйірі-үйірімен жүргенін көресіз. Біздің тауларымызда ең қызықтап көрінген арқарлар, кекіліктер, бүркіттер, жайра деген елік деген бар құстардың түрлері, шөптердің түрлері бәрі бар. Оны жаңағы туризмге нелер келген ғылым бөлімдері тексеріп, қазіргі таңда уже кітаптарын ең бәрі шыққан мекемеде әр кітаптарынікі дейін бар. Қызықтап келген жануарлар мен өсімдіктерді қорғау мақсатында инспекторларымыз жұмыс істеуде. Және мекемеде соларды азықтандыруға шөп, жем, тұз деген әр не сайын беріліп тұрады. Мұндағы аң-құстың бәрі түгел есепке алынған. Жылына екі рет көктем және күзде санақ жүргізіледі. Аумақтағы әрбір аң мен құсқа ерекше қамқорлық жасайтын мемлекеттік инспекторлардың игілікті ісі адам сүйсінерліктей. Үйерде заңсыз кіруге кіретін адамдардың саны аз, жоқ десек те болады. Өйткені біз сонда жұмыс істейміз, ешқандай заңсыз кірмейді. Өйткені үйерде бақылау бекеті қойылған, арнайы мысалы үшін 4 инспектор, 1 мастер мен 5 адам жұмыс істейміз. Мен өзім 1987 гектар жерге қараймын. Қалған біреулер 2300-2200, ол арқарлар қазір жақсы бейімделіп, уже көбейіп, күні көрмесек те күн ара көріп, аптасына бір 10 күнде бір көріп, байқап жүреміз сыртынан қарайлап. Осылайша Қысы-Қатал өлкенің табиғат жанашырлары аңдардың өсіміне ықпал етіп жатыр. Қызыл кітапқа енгізілген арқарда елік те көбейген. Түс тағыларын ататын браконьерлер 4 жыл бұрын ұсталған екен. Бүгінде ондай жоқ. Қолға түскен жағдайда шығынды өтетіп, 150 айлық есептік көрсеткіш бойынша айыппұл салынады. Әрі қылмысты жауапкершілікке тартылады. Ол уақыттағы, қазіргі салыстырғанда, қазіргі таңдағы өткені мынау табиғатты қорғау мәселесі. Мына инспекторлар көбейтілді. Мына аңшылық азайды. Өткені осы біздің инспекторлардың қорғағанының арқасында. Баяғы орман шаруашылығын салыстырғанда қазіргі көп жақсы. Филиал аумағында 600-ге жуық жоғары сатыдағы өсімдік түрі кездеседі. Оның 40 түрі жойылу қаупі төнгендіктен Қазақстанның қызыл кітабына енген. Табиғаттың тартуын түстеп түгендеп шығудың өзі оңай емес. Бұнда енді қасиетті шөптер көп. Осыдан 3 жыл бойы біздің Ресейдің Новосибирскіден ғалымдар келіп жүрген, жаңағы Томск университетінен, Новосибирскіден Кемерово облысының жаңағы атақты ғалымдары Куприянов, Ебіл, Лашинский деген үш кісі. Солардың арқасында осы қазір біздің Боралдай өңіріндегі жаңағы небір табылмай жүрген өсімдіктердің бәрі көбісі табылып, осы жақсы нәтижеге жеттіңіз оны. Қазір қысқы туризмді дамыту мәселесі өзекті болып тұр. Кейінгі жылдары тау туризмінен толайым табыс көріп отырған ел Грузия. Тау еліне баратын қазақстандықтардың саны соңғы бір жылда 30%-ға өскен. Мұны ұлттық әуе тасымалдаушы компаниялар айтып отыр. Гүржістанда туристердің толқыны жазда да қыста да толастамайды. Оған сапар бағасының арзандығы себеп. Тау баласы тауға қарап өседі дейді. Адам табиғатты сүйе білу керек, табиғатқа құмар болу керек. Сонда ғана бұның ыстық суығына төзесің. Бұнда небір жаңағы жақсы да келеді, басқа да келеді, көпшілік бірдей емес қой енді. Сол үшін осын өзің
істеген жұмысын сүйсең, сонда қорғайсың. Не керек, таудың бәрі тамаша, білген адамға, көрген адамға бәрі қызық. Не көрем десең, қазақта мақал бар ғой, жаңағы. Там не көрем десең, жаңа тауға бар деген. Бұл сияқты мақалдарға енді шина отырып қарасақ, табиғатқа барсаңыз, неше түрлі аңдарды, құстарды, табиғатын көресіз, нешелер өсімдіктердің өсіп тұрғанын, олардың гүлдеп жатқанын, салып жатқан жемістері көріп тамашалауға болады. Демалыс аймағының саф ауасынан жан сарайың ашылып сала береді, көкірегіңді керіп жұта бергің келеді. Таза ауада серуендеп алған әсерді еш нәрсемен салыстыра алмайсың. Ерекшелігі бұл жердің суы өте шипалы, дейді Шымыралы ағамыз. Бұл бұлақты 2006 жылы осы жерде біздің інілеріміз осыдан осы биікте шөп орып жүріп, түскі кезде осы бұлаққа келіп жаңағы шай қойып ішіп сүйтіп жүргенде мен інімнің қолында мына пысайраз болатын. Ол бұндай ойламаған, осы жерге келіп шай қойып ішіп мына бұлақтың көзін тазалап сүйткеннен кейін мына кезінде қолындағы төгілген. Соны мен есіткеннен кейін енді бұл тегін емес қой деп осы суын алып қалаға санэпсанцияның дезинфекцион отделіне апарып тексерткем. Сонда маған берген сертификаты 68.5. Ең білетінім кальций, тағы да бір 18 бірнәрсе магний, тағы сондай элементтер бар. Көпшілік жанға жайлы мекенде серуен құрғанды ұнатады. Онда оған мүмкіндік мол. Ал Қостұра тауының ғажап көріністерін жылдам көріп шығамын десеңіз, Ресейден әкелінген механикалық көлік тағы бар. Ол үшін спорттық үлгідегі киім, табаны жалпақ аяқ киім, сондай-ақ міндетті түрде көзілдірік, бас киім, жұқа қолғап болуы қажет. Қаланың шулы өмірінен алыстап керемет таулардың аясында өзіңізді шынымен тамаша сезінесіз. Таудың таза ауасы сізге айрықша бір сергектік сыйлайды. Бізде әр ұлт деп таңдамайды демалыс. Себебі қазақтар да, өзге ұлттар да көп келеді. Ал бірақ бізде басымырақ, мен ойлайым, орыстар көп. Мысалы, себебі Балықшылар ауылында, Сырдария филиалында өте көплегі орыстар. Біздің өз бас мекемеден келіп билеттер алып келіп жатады рұқсат қағаздарын. Басым көпшілігі, мысалы, Сырдария филиалы Балықтар болса, орыстар болса, бұл жаққа көбінесе қазақтар, өзіміздің қазақтар демалуға ұсыныс білдіріп жатады. Келушілерге толық жағдай жасалған, солардың бірі ағаштан тұрғызылған монша. Ағашпен шегенделіп оқшаулаған шағын бөлменің ерекшелігі дене және ой ауыртпалығынан сергітеді. Оның үстіне жоғары температура әсерінен қан айналымы жақсаратынын білеміз. Парктің құрылғанына 5 жыл болды. Мен ойлаймын, әлі тағы бір осындай 2-3 жылдың көлемінде сол дәрежеге жету, жаңағы демалушыларды үйрету, туристерді үйрету осы жерге бағытында жұмыс жасасақ, мен ойлаймын, 2-3 жылда сол нәтижеге жетеміз деп. Мұнда атқа мініп тау баурайында серуендей аласыз. Үйретілген мініс аттары бұрын атқа мініп көрмегендер үшін де, салт атпен жүруге әбден дағдыланған адамдар үшін де өте жайлы. Жуас, теппейді, тістемейді. Тәжірибесі бар серуендеушілерге орта және күрделі маршруттар әзірленген. Оны нұсқаушылар таныстырады. Демалыстың бұл түрі созылмалы стрестің салдарынан құтылуға зор мүмкіндік. Тағы бір ерекшелігі, ат үстінде отырған адамның барлық бұлшық еті жұмыс істейді. Мінсаттарға көп сұраныс өте. Себебі ол уже баяғы өзіміздің салт-дәстүрімізден келе жатқан болғандықтан, көп адам осы таулы алқаптарда атпен жүру қалайды. Соған байланысты бізде осы мінсаттар ұсынылады. Парк аумағында жылжымалы 6 адамдық вагон үй бар. Ол кереуетпен және ас үйге арналған жабдықтармен қамтамасыз етілген. Сондай-ақ қонақ жайғасатын, бағасы қалтаны қақпайтын шағын үйлер де бар. Қонақ үй тектес бөлме ішінде уақытты тиімді өткізе аласыз. Әлбетте, бұл туризмнің дамуын ілгерілетеді. Жазында салқын, шыбын жақ, шіркей жақ, маса дегеннен аулақ жоқ тұңғасы. Осы 17 жылы күзде салынған екі домик, осы домиктерде барлық несімен жабытталған, барлық несі бар. Ыдыс аяғы, көзбе төсегі жататын орындар, телевизормен жаңағы немен қамтылған. Келіп демалуларыңызға болады әр уақытта. Ол халықты осы неге шақырамыз енді келіп демалушыларды көктемнен бастап. Қазір қыс ауасы, бірақ әлде болса суықтау, бірақ келушілер бар. Боралдайда аяз қысып тұрғанымен тауда жылы атмосфера қалыптасқан. Сұлу табиғаттың көркіне қанша сұқтанып қарасаң да тоймайсың. Әттең қыста уақыт жағы қысқа болғандықтан біз сол соқпақпен қайта үйімізге қайттық. Мүмкіндік болса тауға шығып бір ауық сергіп қайтқаның артықшылығы жоқ. Уақыт тапсаңыз тауда сейіл құрып, серуендеп тұрыңыздар.